біздің қарастыратын тақырыбымыз өте өзекті қазіргі кездегі мәселелердің бірі деп айтсақ болады. Ол қоршаған ортаға автотранспорттың әсер етуі. Қазіргі кезді бұл жалпы транспортсыз елестету мүмкін емес. Себебі қалада болсын, ауыл шаруашылығында болсын, бұл құрылсыз біз жұмыс жасай алмаймыз. Жалпы транспорт дегеніміз материалды өндірістің жолаушылар мен жүк тасымалдау жүзеге асыратын аса маңызды саласы болып келеді. Экономиканың инфрақұрылымның қалыптастыратын салаларының бірі. Жалпы ғылыми техникалық революция көліктің барлық түрлерінің қарқынды дамуына негіз болды. Бұл көлік жылдамдығының артуы, сонымен қатар олардың жүк көтеру және тасымалдау мүмкіншіліктерін кеңінен айқын көрсетіп отыр. Жалпы транспортқа келетін болса, олардың түрлері өте көп. Ол әуе транспорты, су транспорты, сонымен қатар темір жол транспорты және ең кеңінен пайдаланатын ол автотранспорт болып келеді. Сол автотранспортқа біз бүгін үлкен орын беріп, осы автотранспорттың қалай қоршаған ортаға әсерін тигізетінін қарастырамыз. Жалпы қала жүйесінің тіршілігін қалыпты жүруіне автокөліктердің атқаратын маңызы зор. Қала тұрғындарының тасымалдануында оларға қажетті тауарларды керекті орынға жеткізуге, қоғамдық әлеуметтік қызмет көрсетуге, автокөліктің қызметіне жүгінбеу мүмкін емес. Сонымен қатар, автотранспорттың жылдан жылға өсуін біз куәгер болып отырмыз. Егер біз үнемі оны айтып отырамыз, егер осыдан бір 20 жыл бұрын әр үйден деп те айтпаймыз, бір көшеден 2-3 көлік шығатын болса, қазіргі кезде әр үйден кемінде екі автомашина тұрады. Соның әсері санның күрт өсуін біз айтуымызға болады. Соңғы жылдары бұл көрсеткіш өте қарқынды өсуде және ғалымдардың санауы болжамы бойынша 2015 жылы бұл көрсеткіш 1 миллиардқа жетіп отыр. Ол дегеніміз өте үлкен көрсеткіш, себебі автокөліктің кеңінен пайдаланатын жаңағы жанармай, олардың жер бетіндегі саны жылдан жылға қысқарып бара жатыр және соңғы 150 жыл деп айтсақ болады, біз оны өте көп пайдаланып жатырмыз. Және ол табиғи қордың азаюы ғана емес, сонымен қатар ол жанармай жағу кезіндегі ауаға бөлінетін зиянды газдарға тоқталуымыз керек. Себебі олардың ауаға тасталған кездегі өзгеруі, ауадағы химиялық, ауадағы басқа газдармен қосылып, өте күрделі қосылыстарды түзеді. Және олар қоршаған ортаға, сонымен қатар барлық тіршілік иелеріне өз әсерін тигізеді. Сонымен қатар көліктерден физикалық ластануға да тоқтала кетсек болады. Физикалық ластану дегеніміз не? Оған жатады шу. Көліктерден шығатын шуды біз барлығымыз да білеміз. Мына үлкен жолдың бойында біраз уақыт жүретін болсақ, кәдімгіде жаңағы шаршап қаламыз, ол жаңағы шудың әсері. Сонымен қатар діріл, үлкен көліктерден дірілді де сезінеміз. Сонымен қатар химиялық ластанудың орны ол ерекше, себебі бөлінетін жаңағы химиялық ластаушы заттардың өзі
улы, өте улы деп бөлеміз, соның ішінде аса қауіпті ол бензопирен, қорғасынды айтсақ болады, көмірсутек, күйе, көміртегі азот тотықтарына тоқтала кетсек болады. Соның ішінде, жаңа айтып отырмыз, үлкен жолдың бойында жүретін болсақ, үйге келгеннен кейін мына тыныс алу жолдарымыздың барлығы қара күйеге толып қалатынын байқауға болады. Оның барлығы жаңағы ауадағы лас газдар. Енді автокөліктердің қатты әсер ететін кездері ол жаңағы үлкен жол бойында жаңағы саны көп болған кезде, және сонымен қатар бағдаршамдар тұрған жерлерде кептеліс болған кезде оны байқауға болады. Қатты шу, жаңа дірілді байқауға болады, сонымен қатар кәдімгідей уланған ауанмен тыныс аламыз. Жалпы орта есеппен алғанда бір жеңіл көлік атмосферадан шамамен 5 тоннадай оттегіні жағып, шамамен 1 тонна көміртегі оксиді және басқа да зиянды заттарды шығарып отырады. Ал енді қазіргі кезде жасыл желектердің барынша біз көбейтуге тырысамыз, себебі олар бізге оттегі беруші көз болып келеді. Мысалы, тағы да бір қарастыратын болсақ, автокөлік 900 километр жол жүрген кезде бір адам бір жылда демалатын оттегіні жұмсап отырады екен. Жалпы, мысалы, біз тәулігіне шамамен 15-16 кубометр оттегіні жұтамыз. Ал жылына шамамен 7,5 тонна. Ал жалпы автотранспортқа келетін болсақ, бұл 1 килограмм бензинді жағу үшін орта есеппен 12 кубометр жалпы ауаны қолданады екен, жағат, оттегіні жұмсайды. Сонымен қарастыратын болсақ, ал әрбір көлік тәулігіне 1 литр ғана емес, одан да көп жанармай құяды, оны жағады. Сонда жалпы бір жылда қарастыратын болсақ, бұл өте үлкен және қорқынышты зиянды газдар ауаға бөлінеді екен. Және қаншама оттегі жұмсалады екен. Енді автомобиль қозғалтқыштарынан шығатын газдардың негізгі улы компоненттеріне біз жаңада айтып өттік, ол жаңағы күйе, азот диоксиді, көміртек диоксиді және тағы да көптеген, соның ішінде қауіпті өте улы болып келетін бензопирен мен қорғасынды айта кету керек. Олар өте улы болып келеді және олардың сәл ғана шектік мүмкіндік концентрациядан асқанының өзі адам ағзасына және қоршаған ортаға өте үлкен әсерін тигізеді. Сонымен қатар жалпы, егер де біз өндіріс орнында жаңағы зиянды газдардан қорғану үшін мұржаны биіктетіп, санитарлық қорғау зоналарын құрып, сонымен қатар газдарын тазалап барып тастайтын болсақ, ал жалпы автокөлікте бұндай мүмкіншіліктер өте аз. Себебі біз оны өте көп, жылжымалы көздер өте көп, және оның барлығы төменнен жоғары қарай көтеріледі. Және біздің тыныс алып барып қана төбеге көтеріледі. Соның өзі жалпы адамға, адам ағзасына әсері өте үлкен болады. Кейбір жерлерде, мысалы, үнемі далада жұмыс істейтін, сол транспорттың қасында жүретін жұмыс орындары болады. Және олар белгілі бір уақыттан кейін өздерінің ағзаларында бір ауытқу бар екен байқай бастайды. Мысалға, аллергияның, иммунитеттің төмендеуінен аллергия ауруларының көбеюі, басқа да тыныс алу жолдарының жаңағы шаш түсу деген сияқты, жалпы көп деген біз үлкен мән бермейтін аурулардың пайда болуына себеп болып отырады. Сонымен қатар, сондай көлік көп жүретін жерде елді мекендер орналасқан болады. Негізі
үлкен сондай жолдардан ел жаңағы тұрғын үйлерге дейін арада бір 50 метрдей қашықтық сақталу керек. Көп жерде ол сақталмаған. Енді ол біріншіден кезінде жаңағы тұрғын үйлер соғылып жатқан кезде ол көшелер ондай көлік санына арналмаған тұғын. Оны да ескеру керек. Сол себептен мына көп көшелерде үнемі жаңағы кептелістер болады. Және көптеген улы газдар бөлінгеннен жоғары жақтан қараған кезде кәдімгідей түтінге оралып тұрған көшелерді байқауға болады. Енді жалпы ауаға бөлінетін зиянды газдар тек қана автокөліктің санына ғана байланысты емес, жаңа бағдаршам, көше деп жатырмыз. Сонымен қатар олардың жаңағы қолданған отын түріне де байланысты. Мысалы, біз кеңінен пайдаланатын ол бензин болады. Бензин, оның түрлері де өте көп. Сонымен қатар дизельді отын. Көбінесе студенттерге сұрақ қойылған кезде осы жағы бензин ба, әлде жаңағы дизельді отын қайсы зиянырақ деп сұрақ қойған кезде көбінесе жаңағы дизельді отын деп айтады. Неге? Өйткені ол көзге көрінеді, қара түтін бөлініп жатады. Ал негізінде қарастыратын болсақ, дизельді отыннан аса қауіпті зиянды газды қоспалар азырақ бөлінеді екен. Оны жалпы кестеден көруге болады. Мысалға жаңағы өте қауіпті деп отырмыз. Қорғасын деген сияқты жаңағы азот, көміртегі, оксидтері олардың шамадан аз болып келеді. Бензинде көбірек бөлінеді дизельге қарағанда. Қара күйе, бірақ шамадан тыс бөлінеді, сол себептен көбінесе бізде осындай алдамшы пікір пайда болады. Енді мына жаңағы айтып отырмыз, қорғасын бөлінеді деп бензиннен. Жалпы оған тоқтала кететін болсақ, бұл өте қауіпті болып келеді. Мына үлкен жол бойында сынамалар алынып жатқан кезде, мына топырақтың бірнеше сантиметрге дейін қорғасынмен уланған байқауға болады. Және ол жерде өсетін өсімдіктер, осыған төзе алатын өсімдіктер егіледі. Және оның адам ағзасына қаншалықты зиян екенін айта кетсек болады. Мысалы, автокөлік қозғалғыштарында жану процесінде жаңағы түзілетін зиянды газдарының бірі, мысалға 1 литр бензин жаққан кезімізде 200, ол бензиннің түріне байланысты 200 және 700 миллиграмм қорғасынға дейін бөлінеді. Ал олар ауада біраз уақытқа дейін қалқып жүреді, шөгеді және басқа да зиянды газ қоспаларымен қосылып, өте қауіпті жаңағы қоспалар пайда болады. Мысалы, айтатын болсақ, олар жас ағзаға және өсімдіктерге әсері өте үлкен болып келеді. Сонымен қатар, жаңағы жаққан отынның түріне байланысты деп отырмыз. Сонымен қатар, тағы да біз жаңағы көліктің жүрісіне де байланысты болады, ауаның ластануы. Ол қалай? Мысалы, егер де көлік үнемі бір қалыпты жүріп отыратын болса, жаңағы ауаға тасталынатын зиянды газдардың мөлшері аса көп болмайды. Ал егер де жаңағы көлік өте баяу жылдамдықпен жүріп, бір орында от алып, ұзақ уақыт тұратын болса, ол қай кезде болады? Ол көлікті қыздырған кезде, және мынау жаңағы автотұрақтарда, және кептелістерде. Жалпы, кішкене жүреді де, автокөлік бір орында от алып тұрады, зиянды газдар бөлінеді, және байқасақ, өте көп көлік бір жерде жиналады, сол себептен ауаға өте көп мөлшерде зиянды газдар бөліне бастайды. Сонымен қатар, жалпы автокөлік өте қатты жылдамдықпен жүрген кезде де зиянды газдар көп бөлінеді. Бірақ енді қаланың ішінде бізде көбінесе ондай жылдамдықпен жүрмейді, ол трассаларда болады.
Ал трассаларда ондай бөлінген газдарды жаңағы жинала қоймайды, себебі ол ашық жер болады көбінесе, көлік саны шіли ол жерде көп болмайды, сол себептен олар ауада тез арада таралып кетеді. Көбінесе байқайтын болсақ, бұндай мәселе үлкен қалаларда туындайды. Халық өте көп шоғырланған жерлерде, машина саны өте көп, жаңағы кептелістер көп, бағдаршамдар көп. Мысалға сол кездерде ауаның қатты ластанғанын байқауға болады. Бұл мегаполистердің мәселелері. Мысалы, біздің Қазақстанда бұл мәселені көбінесе біз Алматыда айтып жатамыз. Ауасы өте лас, жаңағы көп мөлшерде газдар бөлінеді, кептелістер көп. Сол себептен мысалға жаңағы метро сияқты кептелісті азайту мақсатында жол іздеп жатады. Сонымен қатар біз тағы да экологиялық таза көлік түрлеріне көбірек мән беруіміз керек. Ол мысалға жаңағы тоқпен жүретін трамвай, троллейбус деген сияқты. Бірақ көбінесе өкінішке орай олар бізде аз мөлшерде қолданамыз. Сонымен қатар тағы да бір қалалардың үлкен мәселелерінің бірі, жаңа айтып өттік, кептеліс, автотранспорттан шығып жатқан зиянды газдар, оған қосылады өндірістен шығып жатқан жаңағы тұрғын үйлерден пеш жағамыз деген сияқты, соның барлығы қосылған кезде жаңағы өзгерістерге ұшырап өте үлкен мәселелер туындайды. Бұл ғаламдық деңгейдегі мәселелердің бірі, мысалға климаттың өзгеруі, климаттың жылынуы мәселесі, қышқыл жауын шашындардың пайда болуы, сонымен қатар қалалы жерлерде жаңағы жылу аралдары деп жатады. Мысалға бір қаланың өзінде белгілі бір жаңағы кварталда өте лас болып келеді, басқа жерінде мысалға бұл оншалықты лас болмайды. Ол да дегеніміз тікелей осы жаңағы көлік санымен олардың көп жиналатын жеріне байланысты болып келеді. Енді мына үлкен мәселелер деп отырмыз, сол себептен бүкіл әлемде бұл мәселені көтеріп отыр. Жалпы жаяу жүру керек, экологиялық таза жаңағы отын түрін пайдалану керек деген сияқты. Сонымен қатар қазіргі кезде мысалға Алматыда бір 60% жаңағы дизельді, бензинді отынды пайдаланбай газға көшіп отыр. Мысалға біздің өзіміздің Шымкент қаламызда да көліктің біраз пайызы қазір газбен жүреді. Ол біріншіден арзан болып келеді бензинге қарағанда, және екінші жағынан одан бөлінетін зиянды газдардың мөлшері төмендеу болып келеді. Бұл жаңағы осы ауаны ластанудан қорғаудың жасалып жатқан жұмыстарының бірі десек болады. Сонымен қатар көшелер, қала көшелерін кеңейту, жаңа талаптарға сай жасау, кептелісті болдырмау, жаңағы бағдаршамдардың да автокөлік жиналып тұрмай тез жүруге жаңағы мүмкіншілік жасау деген сияқты, осы жұмыстардың барлығы қазір қарқынды түрде даму үстінде. Енді жаңағы бөлініп жатқан зиянды газдар туралы айтатын болсақ, олардың ең көп жаңағы автомобильдің іштен жанатын қозғалтқыштарында оттек жетіспеген жағдайда, мысалға байқаймыз, қара түтін шығып жатады. Жалпы көміртек диоксиді, көміртек оксидінің ауаға түсуі, ол өте қауіпті, зиянды газ қоспаларының бірі болып келеді, және ол атмосфераға түскен кезде оттекпен жаңағы реакцияға түседі дейміз. Соның себебіне жаңағы көміртек диоксиді пайда болады. Сонымен жалпы осындай ластанулардың нәтижесінде ауада қышқыл жауын шашындар пайда болуына себеп болады. Оған көміртек, күкірт, азот оксидтерін айтсақ болады. Мысалы, қышқыл жауын шашын дегеніміз не? Қышқыл жауын шашын, енді оны біз бірнеше рет айтып отырмыз, ол жаңағы зиянды газдардың ауаға көтерілу нәтижесінде кәдімгідей реакция жүреді. H2O мысалға қосу
NO2, иә, и жаңағы реакция жүреді, сол себептен қышқыл жауын шашын пайда болады. Ал енді қышқыл жауын шашындарға тоқталатын болсақ, олардың жалпы қоршаған ортаға қандай зиянды әсері бар? Әсері өте үлкен. Біріншіден қала экожүйесіне тоқталатын болсақ, мысалға жаңағы ғимараттардың, шатырлардың тез тозуы, кәдімгі ескерткіштер бар, жол бар деген сияқты тез ойылуына себеп болады. Мысалға металдың коррозиясыға ұшырауына себеп болады. Мысалы, кейде біз айтып жатамыз, қазіргі жолдардың сапасы өте төмен, жаңа цементтің сапасы төмен, сол себептен олар тез үгітіле бастайды деп. Бірақ одан бұрын тағы да біз мынау демалып отқан жалпы атмосфера, ауамызға да үлкен мән беруіміз керек. Себебі қышқыл жауын шашындардың жаңа нәтижесінде жаңа барлық процестер екі есе, үш есе тез жүреді. Мысалға, ғасырлар бойы тұрған ескерткіштер соңғы жаңа 50 жылда тоза бастады. Не себептен? Себебі ауа өте лас. Лас газдар қонады, оның үстіне жауын шашын жауады. Немесе сол кезде жаңағы бұл реакция тезірек жүреді. Сол себептен бұл процестер жалпы барлық нәрсенің тез тозуына себеп болады. Ал енді мынау жерге, топыраққа әсеріне тоқталатын болсақ, топырақтың құнарлы қабатының жойылуына себеп болады. Микроорганизмдер ондай ортада тіршілік ете алмайды. Мысалға өлі көлдердің пайда болуына, сонымен қатар жалпы мына жапырақтар кейде байқаймыз өндірістік аймақтарда, немесе осындай автотранспорт көп жүретін көшелердің бойындағы ағаштармен салыстырмалы түрде, және мүлдем жаңағы жолдан алыс орналасқан мен салыстырған кезде жаңағы жолдың бойындағы ағаштарымыз бізде бір ауру, жапырақтар өте майда, зорға тіршілік етіп атқан өсімдік болып көрінеді. Бұл себебі жаңағы олардың жері, жаңағы ауасының ластығы, себебі барлық нәрсе жапырақтарға, өсімдіктерге қонады, таңертең шығады, ол да су және газдармен әрекет кетеді. Жалпы осындай мәселелер туындайды, қышқыл жауын шашындар. Сонымен қатар тағы да үлкен мәселенің бірі ол жаңағы фотохимиялық тұмандардың пайда болуы, немесе тағы да смог дейміз, иә. Бұл екеуінің айырмашылығы не? Смог дегеніміз ол төмен температура және ылғалды ауада, кәдімгі тұман болған кезде болады. Ал тұман бізде қай кезде болады? Ол желсіз, жаңағы ылғалдық жоғары кезде болады. Және бұл дегеніміз майда-майда судың тамшылары. Бұл кезде жаңағы ауаға өте көп зиянды газдар бөлінеді, кәдімгідей тағы да айтамыз, реакция жүреді. Және бұл жаңағы қышқыл жауын шашын кезде ол жерге жауын шашын ретінде түсетін болса, бұл ауада тұрақты тұрады, біз онымен тыныс аламыз. Және сол өте көп смог болатын жерлерде адамдардың көбінесе жаңағыдай бет-аузын жауып, маска киіп, немесе оранып жүретін байқауға болады. Өйткені ол жаңа тыныс алу жолдарының белгілі бір ауруларына. Өте көп мысалға лондондық жаңағы смог деп жатады. Сол жерлерде астма аурулары, мына тыныс алу жолдарының аллергиясы деген өте көп кездеседі. Ал жаңағы фотохимиялық смогқа тоқталатын болсақ, ол керісінше өте жоғары температура, 40 градустан жоғары болған кезде және күн сәулесінің жаңағы әсерінен фотохимиялық жаңағы смог, улы тұман пайда болады. Оны көбінесе жаңағы өте Лос-Анджелестық смог деп айтып жатады. Және бұл жерде де көзге көрінбейді, тек жоғарыдан ғана. Ал тыныс алу кезде газ тұрақты жиналады, тыныс алғанның нәтижесінде адамдардың жаңағы талып жататыны, жүрегі нашар адамдардың, қысымы жоғары адамдардың белгілі бір, олар өте сезімтал болып келеді осындай құбылыстарға. Сонымен қатар
Енді жалпы мынау көптеген ластаушы газдар туралы айтып жатырмыз. Олар қоршаған ортада көптеген мәселелер тудыратынын айттық. Жаңа қышқыл жауын шашындар, фотохимиялық тұмандар, смог деп жатырмыз. Сонымен қатар олардың тікелей жалпы өте сезімтал болып келетін микроорганизмдер және өсімдіктер. Оларға қалай әсер етеді? Мысалға, кейде байқаймыз жапырақтардың тесіліп қалуы, немесе жаңағы өсімдіктердің қара дақ пайда болуы, жапырақтың өзінен өзі сола бастауы деген сияқты. Жалпы осы қай ауада, қай газға, қай өсімдік өте сезімтал екенін біле отырып, мысалға биоиндикациялық әдіспен мына орта, мына жерде мысалға азот оксидтері көп екен деген сияқты мысалға болжап уже біле беруге болады. Өйткені олар өте сезімтал болып келеді. Сонымен қатар жалпы адамда ең көп таралған ластаушыларға қарай отырып, жалпы олардың әрбір ластаушы заттың өзінің шектік мүмкіндік концентрациясы болады. Сол шектік мүмкіндік концентрациядан асқаннан кейін қоршаған ортада белгілі мәселелер туындайды. Адам ағзасына және өсімдіктерге кері әсер тиіп жатады. Соның жалпы және шектік мүмкіндік концентрация бұл миллиграмм бөлінген метр кубпен өлшенеді. Және кейбір көрсеткіштері жаңағы жоғарылаған сайын белгілі бір сезуге болады. Жаңағы мысалы өте көп мөлшерде болған кезде жаңағы улануда бірінші бас айналуы мүмкін, жөтел пайда болуы мүмкін. Кейбір көрсеткіштер өте жоғары болған кезде, мысалы, құса бастайды адам, бас айналады деген сияқты көрсеткіштерді айтуға болады. Мысалы, мына кестеде көрсетілгендей, жарты сағат ішінде улануға болады. Егер де бұл мысалға көміртек оксидінің жаңағы концентрациясы өте жоғары болған кезде. Ал қысқа мерзімде жаңағы талып қалатындай дәрежеде бұл жаңағы мына ең төменгі көрсеткіш 5700 миллиграмм метр куб деп отырмыз. Бұл деген кезде моментал жаңағы бір мезетте адамның улануын байқауға болады. Енді ондай көрсеткіштер көбінесе мына қалада жаңағы бір апатты жағдай болған кезде болмаса, былайша ондай жағдай кездесе бермейді. Сонымен қатар жаңағы сабағымыздың басында шу туралы айтып кеткен болатынбыз. Автокөліктен өте көп шу бөлінеді деп. Сол шудың қай адам ағзасының қай жеріне қатты әсер етеді? Ол міндетті түрде адамның жүйкесіне әсер етеді, иә. Мысалға кейде жаңағы қатты шулы жерге барып біраз шыққаннан кейін кәдімгідей біз шаршап шығамыз. Біраз уақытқа дейін құлағымыз жай жаңағы нелерді төмен дыбыстарды естімей сондай болып жатады. Жалпы өте қатты жүйкеге, қан айналым жүйесінің нашарлауына, мысалға өте сондай шу көп болатын жерде адам ұйықтай алмайды, ұйқы нашарлағаннан кейін жұмыс істеу қабілеті төмендейді. Және ол өте ұзақ уақытқа созылатын болса, кәдімгідей белгілі бір ауруларға ұшырауға болады. Енді біз өте көп автокөліктер туралы айттық. Сонымен қатар мынау келесі транспорт түрлеріне де тоқтала кетсек болады. Өйткені біз оны өте жиі қолданамыз. Темір жол көлігі, оның да белгілі бір мөлшерде қоршаған ортаға және адам ағзасына дейміз белгілі бір әсер бар. Сонымен қатар темір жол бұл да өте қатты ластаушылардың бірі болып келетін болса, қазір кезде бұларды да экологияландыру дейміз, мысалға тоқпен жүру, жоғары жылдамдықпен жүру нәтижесінде мысалға төмендетіп жатыр. Бірақ шуды жаңағы күйе деген сияқты неден төмендеткенмен мысалға керісінше жаңағы толқындардың деген сияқты әсері көбейіп бара жатыр. Сонымен қатар әуе көлігі. Бұл да өте кеңінен өзіміздің уақытымызды үнемдеу үшін қолданылатын көлік түрлерінің бірі. Оның да белгілі бір өзінің кері әсерлері бар. Ол жаңағыдай физикалық ластану, химиялық ластану дейміз. Жалпы
бөлінетін өзінің газдары бар. Бірақ ол тақырыптарға біз кейінгі лекцияларымызда арнайы уақыт беріп тоқталамыз. Сонымен қатар су көлігін туралы айтпай кетуге болмайды, себебі бұл да кеңінен қолданатын. Енді бізде, мысалға, оңтүстікте бұл өте көп қолданбайтын транспорт түрінің бірі, бірақ кейбір жерлерде, мысалға, тікелей кәдімгі елді мекендердің арасында жүретін көлік түрі болып келеді, жаңағы су көлігі. Және ол туралы да айтуға болады, су көздерін өте көп ластайды, және судағы тіршілікке деген сияқты өзінің белгілі бір кері әсерін тигізіп жатады. Сонымен қатар өте үлкен мәселені тудыратын бұл жаңағы су көздерін мұнаймен ластану деген сияқты. Жалпы көлік түрлері өте көп, әрқайсының өзінің белгілі бір жетістіктері бар. Бірақ және оның үлкен бір жаңа кемшіліктерінің бірі қоршаған ортаға деген сияқты үлкен мәселелерін туындауы. Енді қоршаған ортаға зиянды әсері бар деп мүлдем одан бас тарта алмаймыз. Бас тарту мүмкін де емес. Ешкім, мысалға, жаңбыр жауған кезде, күн суыған кезде, немесе қатты ыстықта жаяу, жаңағы жұмысқа, немесе бір жүкті көтеріп жүру деген болмайды. Сол бірақ біз оны қалайда жақсы жақтарын іздеуіміз керек. Экологиялық жағынан жаңағы арзан, таза, экономикалық жағынан арзан болатын жаңа отын түрлерін, мысалға, қазайша күнбағыс маймен жүретін көліктер, күн энергиясын пайдалану, күн батареясымен жүретін машиналар деп. Енді бұл тек ертегідей бір айтылған нәрсе емес, оның барлығы бар. Мүмкін бір жарты ғасыр керек шығар, біз барлығымыз осындай көлік түрлеріне көшеміз, себебі көшпесек болмайды. Жаңағы мұнай деп жатырмыз, оның қоры шектеулі біріншіден. Екіншіден үлкен жаңағы ауаның ластануы деген сияқты мәселе бар. Сол себептен біртінде біз осындай көлік түрлеріне көшуімізге тура келеді. Мүмкін жылдамдық мынау бұрынғыдай болмайтын шығар, бірақ дегенмен таза ауа, себебі біздің ең басты мақсатымыз жалпы ол болашақ ұрпаққа таза ауа, барлық табиғи ресурстарды белгілі бір мөлшерде қалдыру болып келеді. Және жаңағы келесі жаңа мәселелерді шешу үшін біраз жұмыс жасау керек болады. Ол жалпы жасыл желектерді көбейту, көлік ағындарын реттеу, жолдарды дұрыс жаңағы сапалы жасау, себебі сапасыз жол болатын болса, көліктің жылдамдығы төмендейді, шаң тозаң ауаға көтеріледі. Сонымен қатар техникалық қызмет көрсету мен оларды жөндеу жұмыстарын сапасын арттыру, жаңағы түтін, қара түтін шықпайтындай етіп машиналарымыз жүрсе. Жалпы осындай жетістіктерді қолдана отырып, біз осы жаңа бүгінгі айтқан мәселелерді азайтамыз деп айтуға болады. Осымен біз бүгінгі лекциямызды аяқтаймыз. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.